Buna Almatı. Автобус келе жатыр. Мына аялдама. Мына аялдамага азыр кедерги тугузуп тур. Мына полицейский. Полицейский без маски жүр. Чеке куалыгына келди. Gül satatın yer. Kızık bulayım deyip jatır dep. Bugün 14-ші ақпан. Жастардың бағанағы бір-бірін құттықтайтын күн ғой. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Есімім Балқыбай Асхат болады. Бездействие жібердіңіз ба? Жоқ. Хаттамасын толтырдыңыз ба? Тез арада. Машаллах. Күшті екен. Хаттама толтырдыңыз. Мына жерде сізге тұруға бола ма? Рұқсат па? Мен енді төбені қосылып тұр. Төбені қосса қауіпсіздігін сақтайсыз де? Қауіпсіздігін сақтағанда мен енді қай жаққа кетіп тұрмын айтасыз? Қараңыз. Есіміңіз кім? Қайрат бол есім. Қайрат мырза. Көрсем бола ма? Аға лейтенант. Ұстамай қой дейсіз ба? Мен өзім айтамын. Неге? Мен сізді көрсем бола ма деп. Мен сізге сіз менен сұрасаңыз, көрмей тұр ғой жағаңызбен. Неге неадекватсыз? Енді мен сізге онда қызмет көрсетемін. Келіңіз, түсіңіз онда. Түсіңіз онда. Көліктен түсіңіз. Сізге түспей қой, мен бас киімім жоқ. Ондай былай түсейін жарайды. Неге бас киім? Неге бас киім жоқ? Мен жаңа ішкі істер басқармасына адам алып барып едім, сол жерге ұмытып кеттім. Ұмытып кеттіңіз ба? Ұмытып кетіп жұмысқа шығуға бола береді, иә? Түгелбаев Қайрат мырза. Қараңыз, Қайрат мырза. Менің есімім Балқыбаев Асхат. Шымкент қаласынан, мүмкін танитын шығарсыз. Мүмкін көріскен шығарсыз бұрын соңды, иә? Бұл көк және қызыл маягын жаққан кезде сізге жол кеңейіп кете ме? Автобус қазір кіре алмады өзінің аялдамасына. Аялдамасына кіре алмадым, мен оны түсірдім. Маған енді қараңыз, маған жоғары жақтан бастықтардан указание келді. Көліктер біз бейберекет қойып кетті. Иә, бүгін енді тем более праздничный день, андай. Парковка тазалаңыздар. Енді мен не істеймін бұл жерде? Айналып жүріп кеп тоқтадым. Хаттама жаздым. Сіз тұрғанның өзінде тоқтап отыр ғой адамдар. Енді мен не істеймін, қараңыз. Бір экипаж екі адам ғанамыз. Мына жағына келсең, мына жақ қояды, мына жағына келсең, мына жақ қояды. Халыққа былай айтсаң түсінбейді. Жақсы, хаттама толтыру тәртібіңіз. Неге далада толтырмайсыз? Водительдердің қасына барып. Мүмкін көліктердің ақауы бар шығар ол көліктердің. Жоқ, біз сізге айтып отырмыз. Содан кейін түсе алмай отырсыз, иә? Онда отыра беріңіз машинаңызға. Сіздің қызметтік куәлігіңіз. Таныс болсам. Жоқ, мен басқа, бұл кісі басқа мен. Сөйтіп сіздің жаңа экипировкаңыз, жилетіңіз болса. Ішіп алған ғой деймін. Нұрымов Мақсат. Мақсат мырза. Машалла. Мақсат аға, сізде бар ғой, иә, капитан мырза? Жаңа мен вызовқа барғанда, вызовқа. Сол жерде әйел нұрып жатыр екен. Екеуміз алысамыз. Жыртылып кетті. Замок жыртылып кетті. Жоқ, енді хотя бы сатып алайын. Иә, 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 дұрыс, дұрыс, дұрыс. Қайреке, мен түсіндім. Енді қазір қараңыз. Мақсат мырза, сіз бірақ түнде көріну үшін, елге көрінікті болу үшін именно түн мәселесі ғой, қазір түн. Түн мол. Киіп алсаңыз, жыртық болса да. Потому что сыртынан. Сыртынан. Мен де міне. Мына неңіз экипировка жанып тұр, иә? Жанып тұр. Ол деген мысалы қараңыз, былай жүрсе сізде көлік оталып тұр ғой, Қайрат мырза. Сіз ғой водитель, иә? Мәке, фары жанып тұр. Келіңіз. Бізде жол жүрісі қағидасы бойынша 19-шы бөлім бар, иә? Білесіз ғой, жол жүрісінен сізге кішкене сұрақ қойсам. Көлік құралы тоқтап тұрған көлік құралдар фарын жағып тұруға бола ма? Тоқтап тұрған? Иә. Енді ол арғы бет. Жоқ, арғы бет, бергі бет деп айтылмаған, Қайрат мырза. Мен сізге 19-шы бөлім, мен сізге заңнан сұрақ қойдым, заңмен жауап беріңіз. Фары жанып тұрған болмайды. Менің есімім Балқыбай Асхат болады. Асеке, біз мына жерде мәш алдырып тастамыз деп та, қазір мына жерде нарушение болып жатыр. Сіздің де нарушениеңіз бар. Жарайды, хорошо. Сіз записіңізге жазбаңыз бәрін. Соны YouTube жазатын жерге жазыңыздаршы. Мақұл. Мына жерде сіз қазір мешать етіп тұрсыз. Бұл жүзекке звондаңыз. Сіз жүргізушісіз ғой, Мақсат мырза. Қайрат мырза, бір көлік құралы бар, нарушитель. Хаттама толтырасыз ғой, сіздің құзыретіңізде. Мақсатқа хаттама толтырып берсеңіз, келіңіз. Келсеңізші. Мен бас киімім. Жоқ, келсеңізші, мен сізге нарушениені көрсетпеймін ба енді? Сонда нарушениені көруден қайтасыз ба?
номер освещения жанбай. Номер освещения жанбай, но бұны орында устраните деген болады, дұрыс па? Я, көріңіз, устраните деген. Орында устраните деген, жарайды. Ашықшы. Сондай нарушениелер өздеріңіздікін жөнде басаңыздар, кейіннен халықты тәртіпке салсақ. Жоқ. Сол әділдірек болады. Мына жерде қараңыз енді. Мен бұл жерде ешкімге сіздің мемлекеттік нөмірлеріңіз жарықтандырмаған деп тұрған жоқ. Жоқ, жоқ, жоқ. Парковка жағдайына келді. Например, сіз ішпейсіз, біреу ішкен. Жоқ, бұл техника. Иә, иә. Любой время күйіп кеттім. Бірақ мен қараңыз, водительдің міндеті әшеге отырарда бір айланып шығады. Иә, көреді. Мен бір айланып шыққанда ол жанып тұрған. Бүгін иә? Алдап тұрған жоқсыз ба? Алдап тұрған жоқ. Кеше. Мен қазір ана жерден тастақтан барып лампочка алып келдім. Мына ауыстырма болады. Дұрыс па? Иә, толқыңыз бар. Екінші орын үшінші тармағына сәйкес. Дұрыс. Мен ұстарайды етуге болады. Бір көрсеңізші шұқылап. Мүмкін жанып кетеді. Шұқылайтын электрик емес қой ол кісі. Бұл жерде мен шұқыламын, ол замыкать етіп қалды, тіспеңіз. Мынау шар сияқты. Жоқ, проблема жоқ. Сіздер енді қараңыздар. Проблема жоқ ода. Сіз былай тартасыз. Бұл кісі былай тартады. Мына жақта парковка, мына жақта шарды айтып отыр. Енді біз екі адам екі жаққа газбен жүре ма? Газбен жүре ма машина? Газ. Машалла. Газбен рұқсат беріп қойған ғой, иә? Бергенде газ қойды. Қазір мына жерде жұмысымызды бітіреміз. Бол, бол, бол. Болды, болды, мәке. Болды, кешіресіз. Оның бәріне қаламын. Бірақ сіз басқа бағана заменяющий болу керек қой? Енді сізде біреу болады. Сізде бас киімсіз. Жоқ, мен соны сізге түсіндіріп айттым. Жаңа мен басқармаға адам апардым да. И сол жерде енді сіз мен соны жұмыс сіз мына жұмысқа түсу үшін білесіз ғой киім үлгісін. Киім үлгісі қалай? Мен мысалы мен көшеде мен түсініп тұрмын, мақсат сіз маған шыққан дейміз, айтты Қайрат. Біреуді заставление қылып сол жерде ұмытып кеттім де. Сіз қараңыз, енді мен көшеге кетіп шығып қазір байтілер жалаң басып барып жүрген жоқпын, дұрыс па? Сіз жаңа сіз мен сізге айттым, менен шықпай қойын дедім. Иә, мен сізге айттым, киім үлгісіз ғой. Иә. Далаға шықпай қойын дедім. Барып алып келсеңізші. Сізде экипировка жоқ. Қараңыз, мына жерде мінездіңіз. Мен мысалы қазір мына жерде қалай болса кішкене көрдім. Мен мына жерде қанша уақыт күтсем болады сіздерді? Бас киіммен және экипировкамен келсеңіз. Енді бошын шығарып не демей қойыңыз. Мынау сайран жоғары жағында алмалы аудан роп бар ғой. Енді сигнал полиция. Иә, иә. Сол жерге жаңа тастап кеткен. Қазір мен сол жерге барамын да. Қаным ба? Қаным ба? Сіз қазір жоқ, ол мешат етіп тұрсыз. Мына жерге. Ол сақтама деп тұрсыз қазір мына жерде. Ал мен мәке, сіз жұмысыңызды істей беріңіз. Істей беріңіз, иә. Жилетсіз істей беріңіз, қызметіңізді атқара беріңіз. Ал мен қазір мына жерді тастап кете алмаймын. Или қайтқан біреуден қазір мен жаңа міне қараңыз. Иә, несін шақырту болмай ма басқа? Осыдан қанша? Осы осы постта қанша адам? Мен дежурныйға звондадым. Бас киім жайлы, иә? Иә, міне. Отдел болды. 23, 21, 31. Қазір 56 міне. Городскойын звондадым. 20 минуттай болды, иә. Мен айттым, бас киімді ұмытып кеттім, көрші дедім, иә дедім. Иә. Қайтқан группа шықса, неғылса бері жіберші дедім. Міне қазір өзіңізді тыңдаңыз. Группа шықса бері жібер дедіңіз, машалла. Алған баға. Бағана кім еді ана қасыңызда помощник? Иә, берейін ба? Иә, берші. Машалла, алла разы болсын. Бұл кісіге де бір экипировка әкеліп берсе да? Жоқ, оны өзіміз аламыз ғой. Алло. Жоқ, енді жаңа айтты. Нүкебас, жаңа біреулер шықты ма? Немен шықты ма? Жаңа мен саған бері жіберші дедім ғой, бері қарай мен ұмытып кеткен. Ешкім шыққан жоқ. Сол бас киімді ұмытпашы. Группа шықса, жаңа басқа экипаждар барып жатса. Қызмет атқара алмай жатырмын десеңші, машинада отырмын деңіз. Машинада отырып хаттама толтырып жатырмын, заң бұзып жатырмын деңіз. Машинада отырып жатырмын. Иә. Ішкі істер министрлігінің бұйрығын бұзып жатырмын. Адамдар болса, бері қарай салып жіберші бас киімімді. Иә. Себебі бұйрыққа сәйкес. Хорошо, хорошо. Сасып жүре бер өзің. Білмеймін, бірдеңе деп жатыр. Не ме, сізге ме? Сіздерге айтып жатырмын, маған айтып жатырмын, білмеймін. Елес. Кімге? Атың кім сен? Мынау маған сасымадым, мына номер. Азеге қараңыз. Онда бізге бір 15 минут уақытта. Мен қазір басқа бас киімді алып басқармаға барамын. Иә, иә. Иә. Сіз ғой. Иә. Мен осы жерде тұрсам да. Сіз осы жерде тұрып мына жерге көліктер қойып тұрады ғой. Жоқ, жоқ, мен оны қойғыза алмаймын, потому что мен құзыретім келмейді ғой. Просто сіздің құзыретіңізге кіретін нәрселерді айтып жатырмын. Және приказдарыңызға бойсынсаңыздар. Мен сіздерді ештеңе талап етіп жатырған жоқпын, Қайрат аға, қараңыз. Жақсысын түсініп алыңыз. Біздің билік басшыларымыз, ел басшыларымыз заң шығарды. Заңмен жүріңдер, мен соны сіздерге тартамын. Заңмен жүріңіздер, біз заңмен жүрсек, халық жөнделеді, иншалла. Жоқ, біз енді заңға қайшы не істедік мына жерде? Қазір сіз приказға сәйкес жұмыс істемей тұрсыз. Жоқ, сіз қараңыз, мен экипировка жоқ, мен сыртыма сыртқа шығып тұрған жоқпын. Бағана номерлік жанбаған, оны да жағып алыңыздар. Бәрін сазып жүріңіздер. Үш нарушение мүмкін болады ғой, дұрыс па? Давай устранить этик. Устранить этик. Тез арада жою керек. Тез арада жою керек. Барамыз. Сіз өтіріңіз 15 минутта мен келемін. Мәке, капитан мырза. Сіз электрик емеспін демеңіз. Қолынан келмей ма, жой оны, алып кет машинаны. Алып кетемін. Бол тауға кетсін. Бол алып кетсеңші мына жерден. Мына жерден алып кетсеңші. Асеке, 1 минутқа бола ма? И возможно. Мына көлік құралын алып кетсеңші мына жерден. Аялдамада тұрсын. Нарушение снимается на планшет. Ч?
большое нарушение. Ну вот вы сейчас же съемка идет на планшете, правильно? Бұларға, бұлар не үшін берген білесіз бе? Жоқ, қараңыз. Хаттама толтырылады. Және? Толтырылады. Тағы? Екі ақ мақсат. Хаттама толтырылады. Қараңыз. Ішкі істер министрлігінің 175-ші бұйрығының 64-ші және 65-ші бөлімінде келеді. Не үшін берген? Оның фото, видео, фиксация үшін берілмеген. Қайреке, біліп қойсаңыз жақсы. Маған да сізге де пайда береді. Давай, тек устранение, устранение дей береді екенсіз. Болды, сіздерді күтемін мен 15 минут осы жерде иншалла. Қайреке, еркекше. Қараңыз, кім дедіңіз? Асхат. Асхат, мен қазір бас киімді жедет алып келдім 15 минут. Мен мынаны білмеймін қазір. Устранение кетуге білмеймін бе? Ана электрик емеспін деп тұр ғой енді. Жоқ, мына жерге барамыз қазір тастақта и сол жерден устранение. Иншалла. Күтіңіз онда. Болды, күтемін. Может 20 минут, может 30 минут. Күтемін. Жақсы ма? Күтемін. Болмаса жүрекке звондаймын да. Хабар аламын да жүрекке звондап. Мына борттық нөмір жайлы. Болды. Бірақ қызмет барысында самырашының соңғы қаулысына сәйкес екеуіңіз бір машинада отырсыз ғой. Бетперде тақсаңыздар, біз далада жүрміз. Ашық ауада жүрміз. Ол мен терезесін ашып жүре берейін онда. Сіз машалақ айтпайсыз. Мен сіздің үстіңізден арыз шағымданамын маскасыз жүрген үшін. Ренжімеңіз, иә? Мен сіздің маскасыз жүрген үшін сіздің қызмет барысыңызды. Сіз өз құзыретіңізді асыра пайдаланып жатырсыз да бұған. Халықты тек білімсіздігінен пайдаланып